Петропавлда орта мектеп жастармен тікелей жұмыс істейтін барлық психологтардың семинары өтті. Шара барысында мамандар біліктіліктерін артырып, тәжірибе алмасты. Қарағандыда кәсіпкерлер палатасының кезекті отырысы болып өтті. Шара барысында кәсіпкерлердің көптеген шағымдары қаралды. Қазақстан омарташылары халықаралық деңгейге көтеріліп, өз өнімін шетелге шығаруды көздеп отыр. Осы мақсатта солтүстік Қазақстан облысында арнайы орталықтар арқылы омарташылар қатары көбейіп жатыр. Ақтөбеде мерейлі отбасы ұлттық байқаудың қалалық кезеңінде өзбек байыптар отбасы жеңіске жетті. Байқауды жеңіске жеткен отбасыларын қала басшылары құттықтап, облыстық байқаудың жолдамасын табыс етті. Петропавлда орта мектеп жастармен тікелей жұмыс істейтін барлық психологтардың семинары өтті. Шара барысында мамандар біліктіліктерін артырып, тәжірибе алмасты. Семинарды ұйымдастырушылардың бірі Татьяна Якимова осындай іс-шаралардың психологтар үшін пайдалы екенін айтады. Өйткені шараның арқасында бір-бірімен әдістерді танып, немесе әріптестерімен білім алмаса алады. В рамках совместного взаимодействия двух управлений Северо-Казахстанской области здравоохранения и образования. Екі басқарманың біреуігімен атап айтқанда білім беру және денсаулық сақтау салаларындағы бірлесу шеңберінде жоспар жасалды. Бұл жоспарға экзамен мен ОБТ тапсыруға арналған іс-шаралар кірген болатын. Осы шаралар арқылы біз мектеп психологтарына жастарды болашақта маңызды сәттерге дайындайтын боламыз. Кездесудің бірінші кезеңі кәсіби екпе деп аталады. Мамандар жұпқа бөлініп, кездесуге қатысушы өз мәселесін айтады. Ал келесі қатысушы болса, оған қарсы аргумент айтып, мен мүмкін бұл мәселеге бекер шағымдандым деген ой тудыруы керек. Ну, коллега жалуется, ну, прям вот плохо в работе, что, ну, не хочет ничего делать. Уже неохота ничего делать, и такая вот апатия, лень на нее напала. Вот, что, наверное, профессиональное выгорание, она говорит, что-то происходит. Зато, я думаю, и моя коллега, что будет здоровее ее психологическое, психическое здоровье. Будет так вот, все легко проходить. Кейін психолог Ирина Якимова әріптестеріне адамдарға шағымдану әдетінен арылуға көмектесетін қызықты ойын туралы баяндады. Рецепті қарапайым. Білезік тағып 21 күн бойы шағымдануды сынға алуды және өсек айтуды наразылық білдіруді тоқтату керек. Егер де осы мерзім аралығында тыйым салынған сөздерді айтқан болса, білезікті келесі қолына 21 күн тағуы тиіс. Ирина Якимованың осы салада айтарлықтай тәжірибесі бар. Ол мамандығын өте пайдалы деп санайды. Өйткені адамдарға өздерін жақсы түсінуге көмектесу өте маңызды. Мы с вами будем рассматривать вопросы формирования здоровья и жизненных навыков как фактор превенции рискованного поведения несовершеннолетних. Кәмелетке толмағандардың мінез құлықтарына қатысты мәселелерді қарастырамыз. Семинар қорытындысы бойынша сізге құжаттар пакеті беріледі. Сіз өз кәсіби шеберлігіңізді арттыра аласыз. Ол электронды поштаға жіберіледі. Әдістемелік материалдар болады, сілтемелер болады. Сіз өз кәсібилігіңізді арттыра аласыз. Екінші қалалық аурухана дәрігерлерінің айтуынша, қазіргі уақытта ең өзекті мәселе суицид. Психологтардың пікірінше, жасөспірімдер арасында ұлттық бірыңғай тестілеу уақыты ең қауіпті кез. Актуальная проблема – это, конечно, проблема суицида. Она жаль, что эта проблема существует в данный момент. Қазіргі таңда ең өзекті мәселелердің бірі суицид. Бізге келген жасөспірімдер өз-өзіне қол жұмсап үлгергендер. Жасөспірімдер өздеріне көңіл аудару үшін тамырларын кеседі. Әрине, оларға көмек қолын созуға тырысамыз. Әрдайым олармен араласып, байланысты үзбеуге тырысамыз. Мамандардың сөзінше 2017 жылы нөмір 2-ші қалалық ауруханаға 341 жасөспірім қаралған. Ал жыл басынан 211 өтініш түскен. Өткен жылы психоневрологиялық диспансерге 27 адам жіберілген, ал биыл 14. Қарағандыда кәсіпкерлер палатасының кезекті отырысы болып өтті. Шара барысында кәсіпкерлердің көптеген шағымдары қаралды. Қарағанды облысының кәсіпкерлері полиция қызметкерлерінің әрекеттеріне шағымдануды доғарар емес. Бұдан басқа кәсіпкерлер заңсыз тексеріс жүргізетін жергілікті полиция қызметкерлерінің әрекеттеріне де шағым түсірген. Жиын барысында құқық қорғаушылар ең жауапты істерді атап өтті, ал кейбір шағымдар оң шешімге қол жеткізді. Мысалы, 2016 жылы біз кеңесте жеке кәсіпкер Шайнердің шағымын қарастырдық. Онда кәсіпкер полиция бөлімі қызметкерлері оның қызмет нысандарын әркез тексеретінін баяндаған. Қазбек би ауданы прокуратурасы қауіпсіздік бойынша ішкі тергеулер жүргізді. Аталған шаралардың қорытындысында қызметтік міндеттерін тиісінше орындамағаны үшін орталық полиция басқармасы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Кеңес мүшелері облыстың 5 қаласында құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің заңсыз әрекет фактілері анықталғандығын атап өтті. Бұл туралы кеңес төрағасы Серік Төрегелдинде өз ойын білдірді. Оно превращается в тенденцию, систему, причем нехорошую.
аталғандардың барлығы да дұрыс жүйе емес, әртүрлі жағдайлар кездеседі. Сондықтан бірге ұжымдасып қызмет етіп, іс-шаралар, жиналыстар жиі өткізілу керек. Бұндай олқылықтар тоқтату қажет. Егер азамат ішкі істер органында қызмет ету жолын таңдаса, ол қоғамды қорқытпай, қорғауы қажет емес пе? Барлық тәртіп сақшылары үшін жауап берген облыстық ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары Қайрат Дүйсенбеков айтылған фактілер болғандығын атап өтті. Сонымен қатар ішкі қауіпсіздік қызметі тергеу жүргізіп, қылмыскерлер жауапқа тартылғандығын да тілге тиек етті. Айтқандарыңыздың барлығымен толықтай келісемін. Аталған жайттар расымен орын алды. 2014-2015-2016 жылдары біз өз тарапымыздан барлық шараларды жүргізудеміз. Түсіндіреміз заң аумағында. Барлық өтініштерді біз қарастырамыз. Олардың үшеуі бойынша қылмыстық іс қозғалды, ал екеуі қылмыстық істің анықтамау себебінен тоқтатылды. Ішкі істер департаментінің жетекшісінің сөзін жергілікті полиция қызметінің басшысының орынбасары да растады. Нұрлан Рахимбеков полиция қызметкерлері құқық бұзушылық фактілерін анықтау жөніндегі міндеттерді орындағандығын атап өтті. Ішкі істер бөлімі қызметкерлерінің алдында қылмыстарды ашу, құрықтау және алдын алу бойынша тапсырма тұр. Олардың ішінде жастардың шылым шегуі, алкоголь сусындарын түнде сату сияқты мәселе бар. Сондықтан біз рейдтік іс-шаралар өткіземіз. Біз өз тарапымыздан тиісті жұмыстарды атқарамыз. Кездесуді кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі республикалық кеңестің төрағасы, бұрынғы ішкі істер министрі генерал-полковник Қайырбек Сүлейменов қорытындылады. Оның айтуынша полиция қызметкерлерінің заңсыз әрекеттерін тоқтату керек. Олай болмаған жағдайда бұл заңның үстемдігіне деген сенімді жоғалтуға әкеледі. Жалпы отырыс барысында 4 сұрақ қаралды. Қазақстан омарташылары халықаралық деңгейге көтеріліп, өз өнімін шетелге шығаруды көздеп отыр. Осы мақсатта солтүстік Қазақстан облысында арнайы орталықтар арқылы омарташылар қатары көбейіп жатыр. Бүгінде солтүстік қазақстандықтарды жұмыспен қамту орталығында сұранысқа ие мамандықтарға оқытады. Оның ішінде бәрімізге белгілі омарташылық, яғни ара шаруашылығы да бар. Қазір бұл кәсіпті игергісі келетіндерге заманауи технологиялар мен осы салада көп жылдық тәжірибесі бар мамандарға жүгінуге болады. Омарташылар қауымдастығы төрағасының айтуынша, олардың басты мақсаты халықаралық деңгейге шығу. Бұған тек ара шаруашылығымен айналысушылардың саны мен сапасын арттырып қана жету мүмкін, дейді ол. Начинающие пчеловоды, они у нас будут проходить практику в течение сезона, обучаться работать с этими ульями, с пчелами. Жас омарташылар осы маусым бойы бізде тәжірибеден өтетін болады. Біз оларды ара ұясымен қалай жұмыс істеу керек екенін үйретеміз. Келесі жылы олар өздігінен жұмыс істей алатын болады. Тіпті өздері жеке кәсіп аша алады. Сіздер көріп тұрғандай, мынандай арбаларды біз кредит ретінде беруді жоспарлап отырмыз. Яғни бізге Біріккен Араб Әмірліктері мен Қытайға өз өнімімізді экспорттау үшін омарташылардың санын көбейту керек. Курсты тыңдаушылар өз маманның шеберлерімен жұмыс істеу арқылы араның отбасын қалай дұрыс құру керек. Ара ұясының жатыры болмаған жағдайда не істеу қажет. Қысқасы, осы саланың қыр-сырына жіті үйренетін болады. Аралар өзіне назарды ұната бермейтін жәндіктердің қатарында, сондықтан арнайы бетпердесіз оларға жақындамаған жөн. Мәселен, араның мына түрі карпаттық аралар деп аталады. Олар оңтүстік Қазақстан облысында қыстаудан жақында ғана әкелінген. Бір мүйізді ұясының ішінде 70 мыңнан аса ара бар екен. Сонымен қатар курс тыңдаушыларына мемлекетте қол үшін созып отыр. Өйткені бұл сала мамандары жас омарташылармен өз тәжірибелерін бөлісуге мүмкіндік жасайды. Колледж директорының сөзінше, курстарды бітірген соң түлектер арнайы құжат рәсімдеп несие ала алады. Срок обучения краткосрочных курсов 3 месяца. По окончании получения документов государственного образца они будут получать... Қысқа мерзімді курстардың оқу уақыты 3 ай. Курстарды бітірген соң олар даму қорынан және кәсіпкерлер палатасынан пайыздық мөлшерлемесіз несие алады. Сонымен қатар олар біліктілікті арттыру курстарынан өтеді. Енді олар өз жұмыстарымен айналыса алады. Виталий Баух бұрын омарташылықтан алыс болғанын айтады. Ол машинист және құрылысшы болып қызмет еткен. Алайда жаңа саланы игеру оған еш артық болмайды деп шешеді. Болашақта ол жұмысы табыс әкелу үшін қолдан келгенін жасайтынын айтады. Пошел учиться, думаю, в будущем сейчас мы возьмем для начала пробные варианты. Оқуға келдім. Алдағы уақытта араның екі отбасын алып көремін деп отырмын. Болашақта дамып, жоғары белестерден көрінеміз. Ал Пинков ауылының тұрғыны Мария Колосова үшін омарташылық жаны сүйетін іс қана емес, ол осыдан өзінің жеке бизнесін жүргізіп отыр. Осы істі таңдағанына өкінбейді. Алдағы жоспарлары да орасан зор. Несие алып, ісін ары қарай домаласам екен, дейді. На данный момент по дорожной карте занятости выдают льготы.
Қазіргі уақытта жол картасы арқылы әр жанұяға 240 мың теңге көлемінде жеңілдетілген несиелер беріледі. Біз тағы осы несиені пайдаланбақпыз. 2017 жылы өңірдің омарташылары 300 тонна бал өнімін алған, ал биыл бұл көрсеткішті 1000 тоннаға дейін жеткізуді көздейді. Ақтөбеде мерейлі отбасы ұлттық байқаудың қалалық кезеңінде Өзбекбаевтар отбасы жеңіске жетті. Байқауда жеңіске жеткен отбасыларын қала басшылары құттықтап, облыстық байқаудың жолдамасын табыс етті. Мерейлі отбасы, отбасы мәртебесін көтеру мақсатында елімізде жыл сайын өтетін ұлттық байқау. Биыл қалалық деңгейдегі іріктеу кезеңіне 20 әулет қатысқан, 8-і сайысқа жіберілді. Олардың бәрі отбасылық дәстүрлерін сақтап отырған, еңбекте, спортта, ғылым мен шығармашылықта зор жетістіктерге жеткен жанұялар. Бүгін қала әкімі Ілияс Испанов байқауға белсене қатысқан үшін 4 отбасыға алғысын білдіріп, дипломдар мен бағалы сыйлықтар табыс етті. Байқаудың қалалық кезеңінде 3-ші орын Мақсат әулетіне бұйырды. 2-ші орынға Қыдыралиндер отбасы лайықты деп танылса, 1-ші орынды Қабден әулеті еленді. Ал бас жүлдені Өзбекбаевтар отбасы жеңіп алды. Ақылбек Өзбекбаев пен Алмагүл Сарбайдың отасқандарына 35 жыл, 5 бала, 4 немере тәрбиелеп отырған үлгілі отбасы. Отағасы жеке кәсіппен айналысады, ал Алмагүл апай облыстық тарихи-өлкетану музейінде бөлім меңгерушісі болып еңбек етеді. Шолпы қыздар клубының идея авторы. Балаларының бірі дәрігер, екеуі колледжде оқытушы, енді бірі жас ғалым. Ең кіші ұлы Мүсіреппек 36-шы мектепте оқиды. Отбасының бірлікте болуы, отбасының тірлігінің жарасымды болуы, ол енді әке мен анаға байланысты отбасындағы осы отбасының бірлікте болуы, отбасының құндылығы десек, бала осы отбасының тағы да бір құндылығы. Енді сол баланы өмірге әкеліп қана қоймай, сол балаларға өте жақсы тәрбие беру ата-ананың басты борышы деп санаймын. Сол берілген өзімізге ата-анамыздың берген тәрбиесі менен өзіміздің өмірде алған тәрбие өнегеміз, өзіміздің бойымызға жинаған барлығын қоса отырып, сол көзіміздің балаларымызға жақсы тәрбие өнеге үлгі бералдық деп ойлаймын. Мақсат Қабден әулеттері, Қыдыралиндер мен Өзбекбаевтар енді мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінде бақ сынайды. Шаһар басшысы оларға сәттілік тіледі.